Армыстар Ақтаңын Жетсу арнасымен бірге бастайтын қымбатты ағайын. Жетсу арнасы қосулы болсын, сәрсенбінің сәтті күні сіздер үшін толағай табысқа толы болсын. Қайырлы таң қымбатты көрермен, өздеріңізбен қайтаға ұшқанымызға қуаныштымыз. Таң жарық болсын. Жетсу арнасы таң жарық бағдарламасы келе эфирде өз жұмысын бастайды. Тізгінде әріптесім Аяужан Болатқызы және Дамир Нұрмұғамбет. Қымбатты көрермен, алдағы 1,5 сағат бойы өздеріңізге ұсынар қызық ақпаратымыз көп. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз: интернеттің балаға зияны, Шаралы қаласының білімді оқушылары, жедел жәрдем көлігінің күнделікті жұмысы, танымды дерек, сүбелі сұхбат, қызықты ақпарат алдағы уақытта. Қымбатты көрермен, өздеріңізге белгілі, күнделікті өзімізде жарнамалап жүрміз. Жетісу арнасының 25 жылдығына орай үлкен байқау жарияланады. Көрермендер арасында әрине жас ерекшелігі 5 жас және 14 жас арасы. Өзіндік шарттары да бар. Барлығын толықтай келесі бейнероликтен бірге көрейік. Құрметті көрермен, таң жарық бағдарламасы Жетісу арнасының 25 жылдығына орай көрермендер арасында байқау жариялайды. Басты шарттары: өлең шығару, бейнелеу өнері және туған өлке тақырыбында видеоролик. Ақындық өнеріңіз болса, немесе қол өнер шебері болсаңыз, сондай ақ технологияны жетік меңгерген маман болсаңыз, бақ сынап көріңіз. Өз шығармаларыңызды ayau.bolat@mail.ru почтасына жолдаңыз. Қабылдау уақыты 22 наурызға дейін. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар үздік қатысушыға қомақты ақшалай сыйлық бар. Қапы қалмаңыздар. Кеш Аяужан, қонаққа барсам, әпкемнің үйінде балалардың барлығы бір бөлмеге үңіліп, тып-тыныш, қолдарында бір-бір телефон. Содан қарап өзімнің балалық шағым есіме түсті. Үйге қонаққа апарар болса, баршамыз улап-шулап, ойыншықтың қызығына тоймай, ата-анамыз тынышталдыра алмай әлек болушы еді. Иә, Дамир, қазіргі балалар ғаламтордың тілін тауып, сол әлемнің қызығын көп көреді. Бірақ сол жағдайда ата-аналар қаншалықты мән беру керек? Енді ол сұраққа келесі сюжет жауап болсын, бірге көрейік. Той болмай қалды. Естеріңізде ме? Бала кезде далаға шығып, қас қарайғанша доппен ойнайтынбыз. Ол болмаса ағаштан қылыш жасап, батырлаша шайқасушы едік. Ал қазіргі ғаламтор дамыған заманда жас ұрпақтың телефонға телміре қарауын көп байқаймыз. Мұндай жайт жетілмеген сана үшін қаншалықты зиян, бірге анықтап көрейік. Баланың психикасы енді ғана қалыптасып келе жатқандықтан оның алған ақпаратты сараптаудан өту керек. Егер ата-ана бүлдіршіні не көретін немесе компьютерде не ойнайтын бақыламаса, жас санаға зияны тиетін мәлімет түсуі мүмкін. Виртуалды әлемге енгеннен кейін қоршаған ортасынан балансы жойылады. Мұндай сәтте экраннан көрген кейіпкері құрбы достарын алмастырады. Ұялы телефон ғаламтормын қаншалықты көп қолданасыз? Күніне 2-3 сағат қолдануға тырысамын. Кішкентай балаларға вообще тыйым салу керек. Енді телефонды қолдарына ұстатпау керек. Телефонда неше түрлі нәрселер бар. Мен телефонды негізі жиі қолданамын, себебі сабақтан тыс курстарға да қатысамын. Также біздің үйде балаларға аса телефон ұстатпайды, себебі әкеміз осы жағынан қаталдау, ата-ана контроль дейді ғой. 12-ден кейін телефон ұстауға рұқсат бермейді. Балалардың зрениесі ғой бірінші өшіреді. Оны зиян ғой телефон деген, зиян. Я мінез құлқы енді ғана қалыптасып келе жатқан балалар үшін интернет желісі өте қауіпті болып есептеледі. Қалыпты емес нәрселерді қалыпты деп қалыптасып, солай қабылдап, мінез құлықтарында ауытқушылық пайда болып жатады. Көбінесе ұйқысын бұзылуы, одан кейін кейбір тамақтарды мүлдем жемей қою, иә, мидың өзі қабылдамай қояды. Сондай ақпараттар тек қана нан ғана жеп, немесе тек қана бір түрлі тамақ түрлерін ғана жеп, мида көп шатасулардың әсерінен осындай өзгерістер байқалып жатқаны интернеттен екені баршамызға мәлім болып отыр. Технология дамыған сайын баланың ғаламтордағы уақытын қадағалайтын қосымшалар да бар. Ол арқылы ата-аналар экран уақытын шектеп, қауіпті сайттарға тыйым сала алады. Одан бөлек, толық қауіпсіздік үшін жүрген мекенжайын бақылайтын құрылғылар да қолданыста. Осылайша оқушының бүгін мектепке барғандығын анықтауға болады. Сонымен қатар бағдарлама смартфонын немесе планшеттің микрофонын күштеп іске қосып, ата-ана баланың айналасында болып жатқан оқиғаларды тыңдауға да мүмкіндігі бар. Тәрбиеленген адам тағыланған атпен тең. Сондықтан бала тәрбиесіне ерекше ден қойсақ, ел болашағы жарқын болатынына күмән жоқ. Дегенмен интернеттің пайдасы жоқ демейміз, бар әрине, бірақ уақытымен
өз шегімен болуы тиіс. Бекзат Шатырбай, Бағдаулет Бағдатұлы, Жетісу телеарнасы, Таңжарық бағдарламасы. Құрметті көрерменіміз, әрмен қарай жалғастырамыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен болса, қайырлы таң дейміз, күн жақсылыққа толы болсын. Біздің қонақжай студиямызға әдетте келіп жайғасқан құрметті ерекше меймандарымыз бар. Таныстыра кетейік. Жас Жұлдыз, әнші қыз, Інжу Есім Жанқызы және ұстазы Ілияс Шұғай. Қош келдіңіздер. Сіздер көңіл күйлеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер? Барлығы жақсы ма? Інжу, сенің көңіл күйің? Күшті. Гүлдей жайнап күшті көйлек киіп келіп отырсың ба? Рахмет. Енді естуімізше, білуімізше, Інжуді танымайтын талдықорғандықтар кем деген шығар. Болгариядан 2023 жылы гран-при ұтып алыпсың. Yeah. Өте тамаша. Сондай-ақ арнайы Жетісу облысының атынан Жасқанат 2024-ке жолдама. Әрине сәттілік тілейміз. Сондай-ақ енді қазір Інжудің өнеріне тәнті болып қолдау білдіріп жатқандар өте көп. Соның бірі Жетісу облысының әкімі және сондай-ақ мәдениет басқармасының басшысы Қуаныш Сұлтанұлы. Ай тамаша. Інжігенді өзіңнің өнеріңді көріп жүрміз, тәнтіміз. Осы өткен байқаулар жайлы айтып берсең, сен үшін қалай болды? Байқаулардан көбінесе бас жүлде алып жүрмін. Қарсыластарым мықты. Осы Жасқанатқа жолдама алғанға дейін осы қарсыластар өте өнерлі балалар болды. Өнерлі, мықты. Мықты болды. Көбіне жарыстарынан бірінші орын алып жүрмін. Бұл мен үшін үйреншікті жағдай деп қой. Осы Жасқанатқа жолдама қай байқаудан алынды? Жақында болған байқау қандай? Жоқ әлде байқаусыз бірден Інжуге жолдама берілді. Біз негізі онлайннан өттік. Онлайн байқау. Онлайн байқау. Одан кейін барып осы жерде облысты іріктеп алып алады. Мен Жетісу облысының атынан енді бәрі бара бермейді ғой. Әрине. Жас ерекшеліктеріне қарап өзі таңдап қаналды, өзі бір санаулы ғана 4-5 бала ғана өтті жаңа әншілерде. Соның ішінде Інжу бар. Соны сөйтіп енді бала берсе соған дайындаламыз жасқа. Ол көп теңге болатын мұғалім. Жалпы Інжу әнге деген қызығушылық қашан басталды? Мен әнге деген қызығушылығым 4 жасынан басталды. 4 жасымнан ән айтып бастап жүрмін. Және де бұл өнерімді маған детсадтағы, балабақшадағы музыкадан беретін апайым байқады. Көбіне қандай тақырыптағы әуендер жаныңа жақын? Көбіне классика. Әннің бағытын өзің таңдайсың ба, әлде ағайың таңдап бере ме? Жоқ, өзім. Ағай екеміз. Екеуіңіз бірлесе таңдайсыздар. Сенің өнеріңе ата-анаңның қолдауы қандай? Өнеріңе ата-анаңның қолдауы қандай? Әрдайым қолдап отыра ма? Қолдап отырады. Тамаша. Енді Ілияс мырза, жалпы бапкерде тұлпардың шабысын, тұлпардың бабын бірден байқайды ғой. Енді Інжудің ерекше бойындағы қасиеті қандай? Інжудің бойындағы ерекше қасиет ол. Бір жыл болды маған келгелі осы дайындалып жүргенімізге. Оғайында басқа да ұстаздардан білім алды. Сөйтіп жан жақтан ізденіп, ата-анасы да жан жақты іздеді ұстаздар. Сонымен осы арнайы маған келді. Сонымен осы Інжуді бір жыл дайындап, енді бұл кішкентай кезінен енді Алла тағаланың берген бір бойындағы бір дарын ғой. Өз бір дауысы сыңғырлап, сондай бір бұлбұлдың дауысы. Сонымен бір жыл болды өзім бұлбұл дауысы, Інжу деп өзім дауысын қойдым бұлбұл деп ше. Сонымен қазір таңда қазір енді Жасқанатқа жаңағы шетелге бұйырса, Алла қаласа Италия еліне жолдама алдық. Оған да дайындық жақсы. Біз қазір екі жақтан дайындап жатырмыз. Өзіміздің апайымыз бар, Сегіжамал Нүсіпжан қызы деген. Білетін шығарсыздар ол. Өте үлкен мықты ұстазымыз. Сол кісі бар, мен бар. Бірге бірлесіп жүреміз әйтеуір. Жан жақтан енді осы Жетісу облысының намысын қорғау керекпіз ғой. Сондықтан да сол кісіміз бар, мен бар және сол екі жақтан дайындап жатырмыз қазіргі таңда. Енді облысымыздың атынан жақсы бару керекпіз ғой қай жерде болсақ бәріміз. Бір бала ғой енді бұл. Халықтың баласы ол. Тек біздің емес, бұл халықтың баласы деп ойлаймын. Ай тамаша. Інжу, енді өзіңнің жалпы ағайың осы үйрету барысында, ағайың ұстаздық ету барысында қаталдық таныта ма? Жоқ. Мүлдем? Ондай қатаң емеспін.
Өзіңе, өзіңнің тарапыңа айтылған сындарды қалай қабылдайсың? Әнжу, мына жерің дұрыс болмады ғой дегенде бір өкпелеп ренжитін сәттер бола ма? Жоқ, мен андай, мысалға ән айтқанда қателерімді өзім түсінемін. Тамаша, ән таңдағанда енді жаңа өзің айтып жатырсың, көбіне классикалық бағытта. Әннің бір сөздеріне, мағынасына аса мән бересің бе? Мәселен, туған жер бағыты болмаса, махаббат бағытында ма? Сөздеріне қатты аса мән бермеймін. Маған дауысыма келетін сай ән болса болды. Енді болашақта бұйыртса авторлық әнді жоспарлап жатсыздар ма? Әрине, негізі жазу керекпіз сол авторлық ән. Енді осы нелерін етіп алайық, осы байқаулардан өтіп алайық. Алла қаласа, жаңа ақырындап авторлық әнге көшу керек. Енді бұл әнжуде енді бір тұлға болып келе жатыр, енді кішкентай болса да ақырындап енді әншілік болып келе жатыр да. Ай тамаша, енді жаңа бұлбұл дауысты жүдеп еркелетеміз деп жатырсыздар. Лақап қойып отырсыздар. Бұлбұлды, бұл лақапты мен сіздерге айта кетейін, бұл жаңа интернет желісіне TikTok-қа салам. Осы былтыр бір жыл бұрын салам ғой. TikTok-қа салам жаңағы дауысын ән айтқан. Сол мен енді TikTok-қа не желіге не керек, кішке қателік керек қой. Мен тұрғанда бұлбұл дауысты жаңағы Роза Бағланова апайын жолын берсін деймін ғой. Негізі ол Бибігүл Төлегенова апайымыз айтқан. Соны енді танылту үшін ғой мен ол үнжіде ше. Сонымен қарайып, ертеңгі қарасақ 41 нәрсе мың просмотр, одан қарасаң тағы сөйтіп 70-80 мың просмотрға кетіп қалады ғой жаңағы ше. Сонымен біраз адам таниды, сонымен жаңағы бағдарламаларға шықтық, қандай біраз жерлерге көремізге шақырды, Алматы біраз каналдарына барып, ел арнаға сондайға сұхбат бердік осы жаңағы үлкен тұлғалардың арасында отырып. Содан бұлбұл дауысы сөйтіп кетті, енді сол бұлбұл дауысы болып қалады енді. Ай тамаша, өзіңе енді Бибігүл апайымыздың жолын берсін, бар қазақты әлемге танып, алдағы жарыстарға тек қана сәттілік тілейміз. Жалпы қарамағыңызда, жалпы осы оқу орнында неше шәкіртіңіз бар? Алды студент негізі. Алды студент? Алды студент, қазір таңда бір. Енді нақты дайындап жүрген бір 20 шақты шәкіртім бар, сол 20-дай балаларым бар. Қалғандары уже алды оқу отыр, біреуі бітіріп жатыр, біреуі ұстаз болып жатыр қазір уже. Енді мен енді ерте бастап кеттік ұстаздық мен жолды. Ай тамаша. Енді жалпы осы өзіңнің қатарластарыңа болмаса сахна үстіндегі қарсыластарыңа деген көзқарасың қандай? Араларыңда татулық бар ма? Қазір дос болып араласатындар бар шығар. Жаман араласпаймыз. Мен өзім қарсыластармен жақсы қарым қатынастасың ба? Иә. Yeah. Енді алдыңғы айтып жатырмыз, түрлі бағдарламаларға бардыңыз деп, қалай ол жерде ұнады ма сізге? Иә, yeah, ұнады. Көбісі өнеріңе тәнті болды. Иә. Yeah. Енді ғаламторға өзіңнің видеоңды жүктеу ол қайдан келді? Әлде сіз жүктеп бердіңіз бе? Мен сол TikTok желісімен салдым ғой, содан TikTok желісімен салып кетті. Оның алдында да өзі де салып жүрген TikTok-тарға. Осы танымалдылық қалай әсер етті саған? Жалпы Талдықорған қаласында. Көрген жерде танып жүргендер болды ма? Танып жүргендер болды. Комментария жазған жақсы ғой еші. Иә. Байқауларға қатысып жүргенде бір қыздар айтатынша, мен сені TikTok желісінен көргенмін, мынандай-мынандай байқаулардан көргенмін деп айтып жатады. Ай, бәрекелді. Жалпы әнші сахнаға шыққан кезде қорқыныш, қобалжу болады ма? Соны қалай жеңесің? Менің ойымша барлық адамдарда қорқыныш, волноваться дейді ғой. Ондай қорқыныш болатын шығар. Менде болады, жоқ деп айтамайын. Шығар кезде қобалжу болады. Шыққанда халықтың қол шапалағы менің қорқынышымды басады. Халықтың қошеметі қорқынышыңды басады. Нағыз ел анасының сөзі деп қойдым бұл, яшы ана Құран етіп алыпты. Қандай не халық шапақтаса, бұл нетіп кетеді ғой. Шабыттан. Шабыт ашылады, әне. Тамаша. Енді рең сахнаға шықпастан бұрын қорыққан дұрыс деп санаймын. Кезінде бір ғұлама айтыпты ғой, мен өзімнің қорықпайтындығымнан қорқамын деп. Сол секілді, әрине қорқыныш ол адамға бір шабыт сыйлайтын секілді. Сахнаға шыққан сәтте өзіңді қалай сезінесің? Жалпы қанша көрермен отырады, қаншасы қошемет тұрады? Бір сол сәтте бір өзіңді үлкен жұлдызбын деп елестете аласың ба? Иә, елестете аламын. Соған қарап армандайсың ба? Иә, армандаймын. Осы эстрада жұлдыздарының ішінде өзіміздің отандық болмаса шетелдік әншілерден кімді үлгі тұтасың? Осы елімізден Бибігүл Төлегенова және де Димаш Құдайбергенов.
Димаш Құдайберген, ай тамаша. Екі ірі тұлғаны бірден таңдапты, өте жақсы. Енді бұлбұл дауысты үнжу деп жатырмыз. Енді көрермендердің көпшілігі де бұл қыздарыны танып отырған болар. Олай болса, үнжу өзіңе сахна төрін ұсынайық. Студиямыздың төріне шығып, өзіңнің бұлбұл дауысты екеніңді бір дәлелдеп берсең. Ал, мархабат, үнжу қошаметпен. Жалпы, Үнжу, болашақ мамандығын осы өнермен байланысты ма? Иә. Yeah. Тамаша. Үнжу, бұндай әндер қиынға соқпай ма? Жоқ. Өзіңнің таңдауың тек қана осындай әндер. Классикалық бағытта.
Hazır ağayın ekeğinden şağın oyun bolsın. Jas jıldızdardı köp tıңдайсын ба? Jas estrada jıldızı, Sadra Jain Tuar. Kat emes. Көп емес. Мен сияқты. Мен де сондай болған. Қазір енді екеуіңізбен ойын болсын. Кез келген әріпті айтамын. Сол әріптен басталатын бір-бір ән айтсаңыздар болғаны. Алфавиттің басында А тұрады деп адам бастайық. Бірінші әріп А. Арманым ақ сәулелі көлемесі. Әлде бір алаулаған көлемесі. Әлде бір албыраған ай мекенсің. Арманым айтшы маған. Haydi kensin. En şu adam bastalatın bir en. Ana, ana, ana. Mengü dost sen gana. Abzal ana, ana. Güngülü sen dala. Darasın sen mağan. Darasın sen mağan. Мақтанатым, мархабатым, махабатым. Ай, тамаша. Ал келесі әріп, сы әріпі болсын. Сыдан басталатын кез келген. Самал бұлақ балдайдарын айтып берейік. Ал. Самал бұлақ балдайдарым салқын, самал баурайларым сағындырған деу туған жер. Сағындырған сар жайлауым. Ал ағай көрейік сы әріпі. Сыдан. Сағыныш жазы сен едің, ғашықтың бірі мен едім. Армандай асыл ақ гүлім. Ары қарай білмеймін. Ай, тамаша. Ал тағы бір екі әріп болсын. Б әріпі, Б. Б әріпі кез келген. Інжу тездетейік, қанекей. Бақыт деген сен сол келеді. Иә, кез келген. Бұдан басталатын кез келгеннен. Бақыт деген сенің бала күндерің. Бақытсыз ақ бақытты боп жүрген. Ай, тамаша. Інжу көрейік. Бұдан басталатын балды өрен. Оланы білесің бе? Балды өрен көптен. Ай, тамаша. Ал тағы бір әріп. Ә әріпі болсын. Ә. Інжу, ә әріпі. Әкетайым, әке, әкешім. Ай, тамаша. Бас, ең басы басы бар. Әке туралы әлі екен түсіндік. Ал Ілияс мырза әріпі. Бір әке жайлы шырқады. Әке. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам. Әкем арнап қойшы деп қойшы. Бүгін енді өздеріңізбен тамаша сұхбат көрдік, көріп, танып, біліп жатқанымыз өте қуаныштымыз. Інжу, өзіңді танытқан TikTok желісі, Instagram желісі, қаншалықты әлеуметтік желіде көп отырасың? Мұлайша айтқанда, мен TikTok желісін Instagram-ды қатты қарамайым. О, мамасы жүргізеді тоң. Мамам жүргізеді. TikTok-ты. Демек, телефонға көп үңілмейсің, көп қарамайсың. Ай, тамаша. Енді өздеріңізге тек қана сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта биік белестен көріңіздер. Алдағы уақытта сәттілік. Тағы бір биік шыңнан көрініп, осы студиямызға жақсы жаңа жаңалықпен келулеріңізге шын жүректен тілектеспіз. Өздеріңізді тамашалап отырған көрермендерге бір-бір жылы лебіз тілек. Ал енді осы жетісулық халқыма тілейтініміз міне. Сіздерге көп рахмет осындай сұхбатқа, міне бізді қолдап жатқан осы халқымызға рахмет. Енді Алла бұйырса, енді сіздер енді қолдайды деп ойлаймын. Осы Інжу екеуміз де Алла бұйырса Астанаға барамыз, одан ары шетел асып барамыз енді Италияға. Соған сіздер қолдау көрсетсеңіздер осы Інжу оқушыма. Інжу өзіңде бір нәрсе деп қой. Құдай бұйырса осы Астанаға Санрема байқауына қатысуға барамыз. Соған қолдап жіберіңіздер. Өздеріңізге сәттілік тілейміз, көп көп рахмет. Ал қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Дамир? Бірден телефонға жармастың ғой. Қарашы, 3-4 күн бұрын әріптесіміз Гүлжан Алакөл ауданына барып еді ғой, есіңде ме? Қарап тұрса, Мажаланда ауылынан ғана емес, өзге қаладан да материалдар түсіріп қайтыпты. Мәссәмін, әріптесіміз жарады, ол мекеннің де қызықтары көп болар. Иә, Үшарал қаласының оқушылары өте білімді екен. Шет-шетінен түрлі түрі роботтар құрастырып, түрлі жобалар жасап шығарған екен. Ай, тамаша. Сен қызықтырып қойдың ғой, бүгінгі бағдарлама тақырыбымен де енді Гүлжанның жасаған әрине сәйкестік болып тұр. Екеуін қатар қосып айттың ғой деймін. Иә, екеуі бірдей бар. Олай болса, сюжетке назар аударайық. Ал, көрейік. Қымбатты көрермен, дәл осы шахматты оқушылардың өздері өз қолымен жасаған
тіпті ағашына дейін оюларын ойып, кескіндемесін өздері құрастырған. Біз дәл қазір сол оқушылардың жетекшісімен толық танысып, жұмыстарын көрсететін боламыз. Қарлы күн, Алмас мырза. Енді бұл жерде өздеріңіздің және оқушылардың қолынан шыққан бірнеше жобаларды, жұмыстарды көріп отырмыз. Енді нақтырақ өзіңіз айтып таныстырып кетсеңіз. Бұл IT кабинет. IT кабинетте біз робототехника, программирование, веб-программирование, 3D модельдеу және видеоға түсіру дейді ғой қазір. Осы салалар бойынша жұмыс атқарудамыз. Барлығын оқушылар өздері жасайды, көбінесе оқушылардың өздеріне жасатамыз. Балалар өздері суретіне шейін, оюдың мынау өзіндік суретіне шейін, дизайн дейміз ғой, соның барлығын балалар өздері таңдап, ойып, жасап алып келді. Одан кейін біз осы шахматтық фигураларын шығардық. Мынау ар жағында мысалға протез аяқ. Бұл протез аяқты жасаудың өзіне бізде 15 күн уақыт кетті. Құр моделін жасағанның өзі 15 күн кетті. Яғни көріп тұрғанымыздай робот құрастырып және бірнеше жобалар, протез аяқтар жасайсыздар. Сонымен қатар сіздер қосымша сайтпен және түрлі бағдарламалар шығарумен айналысады екенсіздер. Жалпы осы жайлы толығырақ мәлімет. Біз балалармен жаңағы осы неге келетін, үйірмеге келетін балалармен Android Studio деген программа бар, Unity деген программа бар. Сол программа арқылы балалар әртүрлі бағдарламалар жасайды. Қарапайым, кішігірім бағдарламалар. Ал балалар сол қандай бағдарламаға көбірек қызығады? Оқушылардың қызығушылығы неде? Оқушылардың қызығушылығы ең басында келген кезде оқушылардың қызығушылығы бұл ойын жасау. Бізде мысалы қазір танымал ойындар бар, PUBG, Free Fire. Ең бірінші сол мақсатта келеді. Ағай, осы ойынды қалай жасайды деп келеді. Бізде 10 шақты бағдарлама бар негізі. Жасалып тұрған, бірақ Play Market'те қазір таңда сол екі ақ бағдарлама тұр. Қалған барлығы мысалы тікелей орнатылған. Енді Алмас мырза, бұлардың барлығы осы жердегі құрылғылардың көмегімен шыққан. Енді өзіңіз сол құрылғылармен таныстырып өтсеңіз, жалпы жұмыс неден басталады? Ең бірінші не істеу керек? Бұл үшін мысалы қажетті дәл осындай жабдықтар қаншалықты керек? Алдын ала барлығын дайындап қою керек пе? Иә, алдын ала дайындалады. Бұл баланың жас ерекшелігіне қарай, мысалға мына 3D принтер дейміз ғой, 3D принтер үлкен сыныптарға арналған, себебі бұл ашық және үлкен көлемде шығарады. Ар жағымызда екінші принтер тұр, көріп байқасаңыздар стекломен жабық. Бұл кіші төмен сыныптағы балаларға арналған. Бірінші балалар моделін жасағаннан кейін бізге мында флешкасын әкеп салады. Біз бүгін қосамыз. Қосқаннан кейін біз мына жерден жаңағы компьютердағы сияқты запускқа жіберуіміз керек. Мысалы қазір біреуін жіберейік, соңғы қандай элемент тұрғанын. Негізінде бұл принтермен жұмыс істеу көп уақыт ала ма? Көп уақыт алады, иә. Көп деген уақыт алады. Жетісу телеарнасының таң жарық бағдарламасының көрермендеріне қайырлы күн тілеймін. Күндеріңіз сәтті өтсін, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әртүрлі осындай технологиялармен айналысып жүре беріңіздер. Ат, Саш, ат, ат, ат. Дамир. Дамир, неге сонша үңіліп отырсың? Мына қызықтарды қарасаш, кеше әріптестерімізбен пейнтбол ойынына барған болатынбыз, соның қызығын әлі тоймай отырмын. Ол қандай ойын? Бұрын соңды естімеппін. Бұл жауынгерлік қабілетіңді шыңдайтын ойын, сондай-ақ жай ғана ойын емес, спорт түріне де жатады десек болады. Жауынгерлік деген сөзіне қарай арнайы құралдар болады ма? Әрине, Аяужан, міндетті түрде. Қолыңа қару береді, тек оқ атпайды. Бояу ғана атады. Ашық денеге тисе, бірақ қатты ауыртады. Сондықтан арнайы брондалған жилет және арнайы бас киімін береді. Онда өзіміз ғана емес, қарап отырған көрерменмен бірге көрейік. Бос уақытты пайдалануға өте тамаша мүмкіндік, өте тамаша қызықты ойын түрі. Сіздер де қарап көзайым болып қалыңыздар.
Бәсекайдардың кезекті шығарылымы. Бұл жолы Бекзат әріптесіміз екеуміз өзіміздің бағымызды осы пинбол спорты арқылы сынап көрмекшіміз. Бекзат, өзің көрсең. Иә, енді бүгін өзіміз бір арамызда ұжыммен бір атысып, бағымызды сынап көрейік. Бұл жерде енді сезім ерекше сияқты, бұл жерде енді ойын сияқты емес, шын мәнінде өзіміздің күшімізді сынайтын кез келген сияқты бір жағынан адреналин болатын да тәрізді. Жалпы жеңілуге дайынсың ба, әлде жеңуге дайынсың ба? Сен үйдеп қалжыңдама, мен саған қазір атыстың нағыз қызығын көремін. Жүр кеттік, бірінші атысайық. Иә, мен киініп алдым, енді басыңа сен де кастыңды киюдің. Итак, мы будем играть с вами в игру под названием пин. Біз сіздермен пинбол ойынын ойнайтын боламыз. Сіздерге маркер атты қару беріледі. Бұл үш бөліктен тұрады. Яғни газ баллоны, маркердің өзі және оқ салынатын қорап. Ойын барысында қауіпсіздік ережелерін естен шығармауларыңызды сұраймын. Бірінші, ойын сыртында қаруды бір-бірімізге бағыттамаймыз. Аспанға немесе жерге қаратып ұстаймыз. Екінші, оқты 3-5 метрден жақын қашықтықта атуға болмайды. Ойында жеңілген адам болса, қолын көтеріп алаңнан шығып кетеді. Үшінші, бетпердені ойын үстінде шешуге болмайды. Тек қауіпсіз аймаққа келгенде ғана рұқсат етіледі. Төреші ысқырығын мұқият тыңдаңыздар. Бір ысқырық үзіліс дегенді білдіреді. Екі ысқырық ойын аяқталды. Ал сәттілік. Бұл біздің команда дайын. Біздегі де сақадай сай болып тұр. Жігіттер. Біздің әріптестер. Кетіп бастаймыз ба? Кет, бастайық. Бол, кет. Қаруымызды алайық. Жарыса тығылып отыруға болмайды екен, қарсыластарды екі жақтан қысып бір жерге ығыстырмасаң өте қиын болып жатыр. Бұл жерде Бекзаттың ойыншысы кім? Ильяс қалған екен, қалғандарымыздың барлығы қызылдар қырылып қалды бірыңғай. Иә, ойын тез өтті, өте қарқынды және де қызықты болды. Енді қарсыласқа тек қана енді қызып жатырмыз. Қазір екінші кезеңде қызылдар менің командам ұтатын болады. Мен командаластарым қайда кетіп қалды екен? Жоқ болып кетті ғой. Е, міне, арманда кетпей өзіміздің қолымызға бір пинбол қаруын ұстап, атысып, бағымызды сынап көрдік. Енді әділ өз ойынды айтып кетсең. Иә, енді шын мәнінде ойын өте тартысты өтті, бірақ енді біздің жігіттердің сәл осалдық танытып қалды ау, немесе бір ауызбіршілік болмай қалды ма екен, сәл қателіктер болды, соның арқасында сендер оны пайдаланып жеңіп кеткен жерлерің бар. Сендерді жеңісімен құттықтаймын. Рахмет. Сендерге де енді алдағы уақытта тек сәттілік тілеймін. Десе де біз де бір жаман көрсеткіш көрсетпедік деп ойлаймын. Иә. Нағыз бір қарсыласыңдар қатты. Рахмет. Ендеше осындай көңіл көтеретін, адреналин сыйлайтын аймаққа жиі-жиі келіңіздер дегіміз келеді. Қымбатты көрермен, сіздермен бірге болған бәсеке айдарының кезекті жүргізушілері мен Әділ Құттыбаев және Бекзат Шатырбай және біздің операторымыз Бағдәулет Бағдатұлы. Таңжарық бағдарламасы. Қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Ауыл дегенде бірден есімізге ауыл ақсақалдары, ақ жаулықты мейірімді ана-апаларымыз түсіп жататын жайы бар. Ауылға деген сағыныштан кейде бір анаңа деген сағыныш туады, әкеге отанға деген сағыныш туады. Ауылға кел деп қол бұлғайтындай күйбең түрлік күйінен шаршағанда ауылға барып демалып қайтуға не жетеді Аяужан? Рас айтасың, Дамир. Қара шаңырақ десе еске түсер естеліктер өте көп. Әрине, дұрыс айтасың. Біздің әділ де сол ауылға деген сағынышы болар. Ауылға арнап таң жыр оқыпты. Кезекті таң жырға берейік.
Көпті көргеннің елеп нақылын, көпшіл мінезім кемел ақылым. Асыңды дәмді әзірлей берші, ауылға ана, келе жатырмын. Білемін жоқ қой, менен жақының, арыңа асқақ еге батылым. Алаңдай берме, сағынып сені, ауылға ана, келе жатырмын. Бабыңа келді шөжі батырың, бәйгеге шапсам, демеу тақымың. Сүйген кісіңнен сүйінші сұра, ауылға ана, келе жатырмын. Қажытты жанды қайырсыз қала, шомылды ойға уайымсыз бала. Болжап отырған шығарсың ұлдың, жатыба ғиді жайынсыз ана. Ағайын жұртты дүргілетейін, ақ көйлігімді құргірлетейін, саудан көзі ашылмай тұғын, қасқа тайымды біртерлетейін. Бәрі де есте, дала терезе, тойып ішетін, шала көжеде, алдымен барып аунап қайтайын асық ойнаған ала төбеге. Жағалап таудың қалың шырайын, омарташымның балын сынайын. Үйден шығарда үздігіп қалған көрші қыздың да қалын сұрайын. Көпті көргеннің елеп нақылын, көпшіл мінезім кемел ақылым. Асыңды дәмді әзірлей берші, ауылға ана келе жатырмын. Я міндет түрде мана өлең жолдарынан кейін ауылға барып қайту керек. Дәл қазір әділ оқыған өлең жолдары біздің жергілікті ақын Мұхтар Күмісбектің тамаша жыры болатын. Тамаша. Аяужан, мен саған бір қызықты ақпарат ұсынайын. Тағы да әрине интернеттен бұл ақпаратты мен де білмес едім. Жалпы ең алғаш шана шаңғы конькиді қазақтар ойлатқан білесің бе? Мәссаған. Мен бұл мәліметті желіден оқығанмын. Бірақ соңына дейін оқымаппын. Я осы жайлы жақындаған интернет желісінен көрдім, тіпті суреттері де шықты. Осыдан 10,000 жыл бұрын Алтай тауын мекен еткен қазақтың арғы тайпасында ағаштан жолынып, жылқының терісімен қапталған қаршаңғысы болған екен. Тамаша, тіпті түрлі әдіспен жасаған дейсің ғой, демек. Әрине. Олай болса, кезекті. Я Гүлжан жасаған арнайы интернет материалға берейік, көрейік бірге. Сіз білесіз бе? Қостанай қаласының маңайынан біздің дәуірімізге дейінгі қола ғасырда жасалған алты жұп коньки табылған. Олар жылқы сүйегінен жасалыпты, ал оның аяққа байлайтын бөлігі жануардың терісінен жасалған. Тарих ғылымының кандидаты Анатолий Хазановтың пікірінше, конькиді жасау үшін жылқының тілерсек сүйегі пайдаланылыпты. Ал 13-ші ғасырда Сарыарқа даласында болған саяхатшы Гильом Рубрук олар қыста аяқтарына егілген сүйектерді байлап алып мұздың үстімен сырғиды да, тіпті құстар мен аңдарды оңай қуып жетіп ұстай алған деп жазған екен. Мұндай конькидің тағы бір түрі бар. Оны сойшаңғы деп атаған. Бұл түрімен көбінесе аңшылар пайдаланыпты. Сойшаңғы жылқының жіліншігінен жасалған. Сырғытпаның осы түрі тобыл жағасынан табылыпты. Бұл кезде соқтық емес. Себебі бұл тақырыпта кеңінен зерттеу мақаланы Жас Алаш газеті 2013 жылы 3 қазанда жариялапты. Ол жерде былай делінген. Осыдан 10,000 жыл бұрын Алтай тауын мекен еткен қазақтың арғы тайпасының аяғында ағаштан жонылып, жылқының терісімен қапталған қар шаңғысы болған. Демек, ата бабамыз ойлап тапқан шаңғыны өзге ұлт та өз кәдесіне жаратқан. Гүлжан Әлдекен, Бауыржан Әлиасқар, Таңжарық бағдарламасы. Кеше Аяужан, кешке жұмыстан қайтып, таксимен үйге қайтып бара жатқанымда, бірден артымыздан келе жатқан жедел жәрдем көлігін байқадым. Және бір қуантарлығы барлық жүргізушілер оңға шығып жедел жәрдемге жол ашуда. Жарайсың, Дамир, бұл үшін нағыз ерлік десе де болады. Тіпті сен біреудің өмірін құтқарып, біреудің аман қалуына себепкер болған шығарсың. Әрине, енді осы ақ халатты абзал жандардың жұмысы, қызметі мені баяғыдан қызықтыратын. Тамаша, олай болса біздің әріптесіміз жасаған сюжеттен назар аударайық. Ал бірге көрейік. Ертісіп жан қиналса көмекке алғаш келетін жедел жәрдем қызметкерлері. Олар медицина саласына алғы шепте жүретіндер. Құрметті көрермен, біз қазір Жетісу облысының денсаулық сақтау басқармасына келдік. Осы абзал мамандардың бір күндік қызметі қалай етеді, алда уақытты көресіздер.
Ақалаттылардың өзі таңнан медициналық тексерістен өтеді. Яғни қан қысымы өлшеніп, алкогольдік тесттен өтеді. Артынша өзінің дәрігерлік қорапшасын керекті құрал жабдықтармен толықтырып, қажетті дәрілерін дайындайды. Осылайша сақадай сай болған жедел жәрдем қызметкерлері диспетчерлермен байланыс орнатады. Түскен қоңырау арқылы мекенжай анықталады, аталмыш сала мамандары сол орынға бағытталады. Бізде ең бірінші облыс бойынша, Жетісу облысы бойынша қоңырау қабылдау 103-ке. Және оларды бригада келгенше бізде удержание деген бар, шақырды ұстап тұру диспетчерлермен жүргізіледі. Осы шақыр қабылдау дейтін диспетчерлермен. Бригада келгенше диспетчерлер телефон арқылы, жаңағы кеңес беру арқылы көмек көрсетеді науқастарға. Бригада келгенше. Келесі сол эвакуаторларымыз бригадаларға жаңағы шақыртуды береді, қадағалайды бригадалардың шығу жылдамдығын, жету уақытын және көмек көрсету уақытын қадағалайды. Жалпы сіздерде күндізгі және түнгі ауысымда қай кезде шақыртулар көп болады? Қазіргі таңда екі ауысым болғандықтан кейін түнгі ауысымда өте көп шақыртады. Көбінесе жаңағы часпик дейді, ол сағат жаңағы 7-ден басталады. Өйткені әр адам жұмыстан қайтқаннан кейін уақыты болмағандықтан кейін үйіне барып шақыртады. Қазіргі бара жатқан шақыртуымыз екінші категория 7 минут 15 минут аралығына дейін. 15 минут аралығына. Қазақстан Республикасының кодексі бойынша шақырту деңгейлері 4-ке бөлінеді. Мұнда науқастың сырқатына байланысты уақыты белгіленген. Мысалы, бірінші деңгейде 10, ал ең ұзағы 60 минутқа дейін рұқсат етілген. Сондықтан шұғыл жағдайда арнайы дабыл белгісімен кептелістен өту үшін автобус жолағымен де жүруге болады. Егер кенет бағдаршамның қызыл шамы жанса, абайлап жан жаққа қарап өту керек. Мінекей біз қазір науқастың мекенжайына 10 минуттың ішінде жеттік. Қазір фельдшер маманымыз барып ем көрсетіп, біз осы уақытта жүргізушіден сұхбат алайық. Кейде жолдағы қиын жағдайларға байланысты мекенжайға жете алмайтын кездерімізде болады. Тіпті көліктер өткізбейтін жағдайларда орын алады. Бірақ соңғы кездері жүргізушілердің бізді байқап, жол беруге тырысатынын жиі кездестіреміз. Фельдшер маманның басты мақсаты адам өміріне алғаш көмек көрсету. Сондықтан жақсы іске мейіріммен қарасақ, мүмкін біз бен сіз бір жаннан аман қалуына себепкер боламыз. Бекзат Шатырбай, Бағдаулет Бағдатұлы, Жетісу телеарнасы, Таңжарық бағдарламасы. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмын? Иә, аты жөнім Дамир Нұрмұхамед. Түсінікті, қандай отыз жөнінде ешқандай байқауға қатыспап едім. 15 Pro. Әрине енді 30-қа кеңейілгеніме қуанып тұрмын, бірақ неліктен мен жеткізу қызметіне 50 мың теңге бергенім үшін? Бұл қандай фирма болмаса қандай байқау еді? Жақсы, мен кейінірек хабарлассам бола ма? Дамир, білесің бе? Алаяқтар секілді. Білесің бе, қазір осы секілді алаяқтар елімізде көбейіп кеткен. Бірі онлайн, бірі онлайн. Тіпті десе жеке деректерді ұрлап, өзінің ойлаған іске асырып жатады. Әрине, дұрыс айтасың, міне дәл қазірдің өзінде маған хабарласып, қандай да бір 30 ұтқанымды айтып жатыр. Кейде сенеріңді, тіпті сенбесіңді білмейсің, дауыстарыңа қарасаң кәсіби мамандар секілді сөйлейді. Қазір енді екі күннің бірінде осылардың арбауына түсіп жатқандар өте көп, тіпті жиі ескертіп жатамыз, десек те сақтық шараларын жиі қолданып, көрерменге ескерте жүргеніміз жөн болар. Иә, Дамир, келесі сюжетте толығырақ айтылады. Олай болса, сюжетке назар аударайық. WhatsApp, Instagram алып-сату қосымшалары, аталған мессенджерлер мен мобильді қосымшалар қазіргі заман талабы. Кез келген жұмысты жеңілдетуге септеседі. Дегенмен соңғы жылдары оңай олжаз дегендер онлайн опық жегізіп жатыр. Бірі банктен хабарластым деп ақшасын жымқырса, ал енді бірі үйіңді сатып беремін деген құйтырқа әдіспен сан соқтырады. Тәртіп сақшылары ақпараттық буклеттер мен кітапшаларды үлестіру дәстүрлі тәсілдермен шектелмей, көліктерге көрнекі үгіт насихат мәтіні бар стендтерді орналастырып, қаланың орталық көшелерімен жүргізіп бастады.
Қазіргі таңда интернет алаяқты қоғамның ең өзекті әрі маңызды мәселесіне айналды. Қолыңыздағы телефон арқылы ақпараттық жүйені пайдаланып, алдау арбау арқылы ақша табу жиі орын алып жатады. Сондықтан сақтандыру шаралары үнемі жүргізіледі. Жауапты мамандар қала орталығындағы сауда-саттық маңы мен базарларда, сондай-ақ қоғамдық көліктерді жіті бақылауда ұстайды. Яғни ескертпе парақшаларын таратып, тұрғындар арасында алданып қалмаудың жолын түсіндіреді. Я білеміз біз. Мен қараңыз. QR-код көрсеңіздер, TikTok-та қымыз сыйлықсыз. Қазіргі күні алаяқтар қолданатын әлеуметтік желі арасында Telegram мессенджері көш бастап тұр. Өзге адамның әлеуметтік желідегі аккаунтын пайдаланып, қаржылай көмек сұрайтындар көбейген. Айта кететін тағы бір жайт, бұл алаяқтыққа өнер азаматтарда атсалысуда. Жоқ, олар қылмыскерлер емес, керісінше алдын алуға мошенники сериалын ұсынды. Бұл да бір септігін тигізгеніне сенімдіміз. Кибер алаяқтар өзгенің мал мүлкін еш қысымсыз, бопсалаусыз, асқан қулықпен емденіп алуды көздейтін қылмыскерлер, жоғарыда айтқандай, бұлар бауға көбіне үлкен жастағылар түсіп қалады. Сондықтан құзырлы органдар өкілдері барынша сақ болып, қоңырау шалған жағдайда жеке бастың мәліметін жарияламауға шақырады. Аяужан Болатқызы, Бауыржан Әлиасқар, Таң жарық бағдарламасы. Қымбатты көрермен, біз әрмен қарай жалғастырамыз. Енді желідегі алаяқтарды айттық, жалпы ғаламтор болмаса телефонның зияны жайды айтып жатырмыз. Десек әрине пайдалы тұстары да бар, оған дәлел желі арқылы танылған біздің інжу қызымыз. Иә, Дамир, тіпті ғаламторда кез келген ақпаратты табуға болатындығын білеміз. Тіпті көшеге шықсақ, ұялысына үңіліп, өз қызықтарына батып кеткен адамдарды кездестіріп жатамыз. Әрине енді жаңада айтып өткендей, десекте пайда жағынды ұмытпағаным жөн, қаншама жанның бағын ашып жатқан ғаламтордың осындай пайдалы тұстары да бар. Дұрыс айтасың. Енді өзіміздің Талдықорған қаласында да осындай өнерпаздар жетіліп артылады, соның бірін назарларыңызға ұсынайық, ал бірге көрейік. Интернет желісі бүгінде танымалдылыққа жеткізетін құралға айналды. Базардағы бәсекелестеріне әсте бәс бермес, жеміс-жидектерін өлеңмен сатып, әлеуметтік желі арқылы танылғандардың бірі Әли Мұхаммед. Сауданың бабын тапқан кәсіпкерге халық суырып салмас саудагер, асаба деп ат қойыпты. Нездейдің, сұрай берші, родный, нездейдің? Алма керек еді. Алма? Міне алманың родный. Мынау, айтады ғой, телефонның да паролі бар, алманың да королі бар дейді ғой. Текелінің тауынан, Бағила тәтенің бағынан родный. Мына алманы бар ғой, жесең бар тұтай. Талдықорған базарына соға қалсаңыз, Әли есімді азаматты оңай жолықтырасыз. Жеміс-жидектерінің бағасын сұрасаң болғаны, әдемі әндеріне бөленіп, қолыңдағы сөмкеге көкөністің толғанын аңғармай қаласың. Брат, бұл 150-ден саған 130-дан болады, налог 200-ден саған 180-ден болады. Қайсысын беріп жатыр? Романға үйдес, 3 килограмм. Бұл, первое слово, дороже второго, брат. 6 килограмм алсаң, 6 килограмм, счастье подарок. Счастье много не бывает, его всегда не хватает. Қанша берейін, брат, қанша берейін. Сондай-ақ Әлидің өнері базарда ғана емес, бүкіл қазақ еліне танылды. Әлеуметтік желідегі оқырмандар саны былай тұрсын, көгілдір экраннан көретін көрермен саны артқан. Оған дәлел жетісі арнасындағы шіркін-ай, КТК арнасындағы астарлы ақиқат бағдарламалары. Жарится, без воды варится. Сама съедается, мясо превращается. Күнде картошка, менде ғана, сатып алсаңыз сізде ғана, басқа ешкімде жоқ. Талдықорғандықтар үшін кешке жұмыстан шаршап қайтқан жұрттың көңілін сырнаймен серпіп тастайтын Ерасыл Мирасұлы да таныс болар. Баян аспабында 5 жылдық білім алған дарын иесі бүгінде өз жанкүйерлерін тауып үлгерген. Жақындарының айтуынша туған туыс, дос жаран арасындағы жиын тойлар да оның өнерінсіз өтпейді.
Ерасылдың әнге деген қызығушылығын өзі бесікте жатқанда байқадым, шынын айтқанда. Бесікте жататын, сол кезде мен өзім енді бесік жырын айтып тербетемін, сол кезде ұйықтап, кәдімгідей жақсы көретін де әнді. Одан кейін бертін келе өзі бесіктен шыққаннан кейін де бұл өзі сұлуқы күшті екенін білдім. Әнге деген қызығушылық өте жоғары болды. Өйткені сөзін білмесе де әндерін кәдімгідей айтатын ғой, соны мен таң қалатынмын. Мына баланың несі, мына несі қасиеті күшті әнге деген. Жоғарыда айтқандай-ақ, Ерасылға қоғамдық көлікте көпшілік жиі қолқа салатын көрінеді. Естеріңізде болса, біз де куә болғанбыз. Қаншалықты жұп болсын да айтып тұрады халық? Тағы айтшы деген сауалдар бар ма? Бірнеше рет өзім түсетін аялдама остановкаға дейін бірнеше рет айттыртады. Мысалға жұп болсын тағы айтшы деп. Уақыт жеткенше дейсің ба? Иә. Ендеше біздің көрерменді де үздіктірмей, өзіңе бір қолқа салып ән сұрайық. Қандай ән орындап бересің? Шайы мұсаның әні Ақсиса. Ал, бәрекелді. Тіпті таңдауы да ерекше әндерге түсетін секілді, иә? Иә, осы Ақсиса деген әнмен біраз байқауларда бас жүлде иеленген болатын. Ақсиса, қызыл сиса, сиса, сиса. Қалмайды кімдер жаяу зарлағысай. Шорманның мұстапасы атымдалай. Атандым сол себепті жаяу мұсай. Егер сіздің де ерекше өнеріңіз болса, бейне камераға түсіріп, интернетке жүктеп қойыңыз. Бір күнде танымал болуыңыз ғажап емес. Әділ Құттыбаев, Бауыржан Әлиасқар, Таңжарық бағдарламасы. Бүгін эфир тізгінде болған мен Дамир Нұрмұхамед және әріптесім Аяужан Болатқызы. Ел аман жұрт тыныш болсын, елімізде ағаштан бал, шөптен сүт, ағылған молшылық заман болсын. Осымен бүгінгі эфиріміз өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше дейміз. Әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.